Қаласының туған күніне орай Би Батл Би фестивалі ұйымдастырылды. Байқау шарты бойынша қатысушылар екі бағытта жарысты. Олар брейкданс және хип-хоп. Риа Коба. Эмил Куксова. Хоп-ап-коба. Қошеметтен қарсылай. Джангл береке тоба. Заманауи би-билеп түрлі трюктарды көрсеткен жасөспірімдердің өнері көптің көңілінен шықты. Брейкданс және хип-хоп жанры бойынша сынға түскен 6 би тобы да жоғары деңгейде өнер көрсетті. Бірі музыкалық әуенге сай билеп, түрлі техниканы да орындаса, енді бір топ трик және өзге де трюктарды орындап көрерменді таң қалдырды. Би Батл Би фестивалінің қызғалдақ су бұрқағының алдында өткені де текке емес дейді ұйымдастырушылар. Себебі қызғалдақ Шымшаһардың символы. Аталған фестивальде қала күніне орай балалар жылында арнайы ұйымдастырылып отыр. Жалпы осы Шымкент қаласына сыныптан түс үйірмелерінің 74% оқушылары қатысып отыр. Оның ішінде спорт, мәдениет өнері болса, дәл би жүйесі бойынша бүгінгі таңда небәрі 18 ғана пайыз оқушыларды қамтып отырмыз. Осы би өнерінің ішінде әсіресе мына заманауи үлгіге байланысты спорттық билерге және сонымен қатар брейк-данстарға, спорттық мәдени үлгісіндегі билерге баулу мақсатында балалардың, жасөспірімдердің сұранысына сәйкес бүгін осындай бір іс-шара ұйымдастырылып жатыр. Әрине, бұл іс-шара бірінші кезекте балалардың өзінің қалауымен болған дүние. Негізгі мақсат бұл бидің өнері мынау осы әлемдік үлгідегі әлемдік жастардың билеп жүрген би өнері болып отыр ғой. Дегенмен де бұның негізгі түпкілікті мақсаты спорттық мәдениетке келіп сайысады. Байқаудың басты мақсаты жастарды өскелең ұрпақты спортқа, өнерге баулу дейді ұйымдастырушылар. Қазіргі би өнерінің үлгілерін және оның негізгі ережелерін орындаған қатысушылардың өнерін халық жоғары бағалады. Мәдени шара аясында Қазына, Еркетай би тобының бүлдіршіндері де арнайы би билеп, сүйікті шаһарын туған күнімен құттықтады. Біз қазір би билейтін боламыз. Бидің аты Шым қаланы туылған күнімен құттықтаймыз. Шымкент қаласын туған күнімен құттықтаймыз. Армандар іске асар, қайтқан ғажайып орналар, таң ғажайып мекен. Қаланың символы. Және де біз осы қызғалдақ символымен қызғалдақ биін билеп отырмыз. Step Up би тобының командасы көрсеткен шоу көпшілікті таң қалдырды. Танцевальная школа Step Up. А еще громче! Танцевальная школа Step Up! Брейк-данс!
heat, you let me know. Ain't time I beat, you get me low. Ain't time I seek, you let me know. But I'm glad that I seek, just let me go. I'm on my knees while I'm beside the wall to lose. I got my arms so spread, I hope that my heart gets fed. Man, I'm cracked, but I'm fed. Yeah, people are алқасы қатысушыларды музыкалық әуен бойынша билегені мен жеке техникасы және де комбинациясының орындалуына қарай бағалайтынын жеткізді. Ал хип-хоп бойынша бастауыш, жалғастырушы және кәсіпқой батл негізінде сараптап бағасын берді. Енді бүгін балдарға сәттілік тілеймін. Біздің критерий ол музыкальность, артистичность. Қиын енді трюктерді болса, онда бағалаймыз. Әрине. Сол бәріне сәттілік. Шайқадар бер басты, байқа. Шайқадар бер басты, байқа, барабан басты. Дербел, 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 дербел. Miss a hand, she been that shit over. They say Lady, I been looking like dollars. Pissed on hot waters, I dress like a dolphin. We riding foreigns, ain't no more impossible. Ain't had no new bum, but I got baby. Родители, а почему не поддерживают? Давайте все вместе просто покричим, это все для вас. А теперь бум. Look how she doing that thing. Feeling the drum. Is in the drum. Shake it like that, chicka boom. Yeah! Хлопаем в ладоши!
Russian. Sam. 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 Фестивальді тамашалауға келгендердің басым бөлігі қатысушыларды қолдауға келгенін айтады. Оқушылардың басым бөлігі сыныптан тыс үйірмеге қатысып, аз уақыттың ішінде жақсы жетістікке жетіп отыр екен. Фестивальға мен немеремді қолпаштап келіп отырмын. Немерем бүгін Заңғар би үйірмесінен келіп отыр. Алдыңғы қатардан орын алады деп үміттеніп отырмыз. Өте күшті болады, мына қыздардың дайындықтарын көріп қуанып отырмыз. Өте керемет болады. Барлығына денсаулық, халқымызға тыныштық, заманымыз тыныш болсын, президенттің заман болсын, мына бүлдіршіндеріміз жоғары биіктерден көріне берсін, жүлде ала берсін, немерем бар Әзіре деген, қазір бірінші орынды алама деп келіп отырмын. Шараға жиналғандар үшінші мегаполисті туған күнімен құттықтап, Шымкент сөзінің мағынасына да тоқталды. Шымкент негізінде шымның үстінде орналасқан деп айтады, енді білмедім ол жағын. Шымды айтсам, заманымыз тыныш болсын, бала шағаларымыздың болашағы мықты болсын. Әрине, өсіп өркендеуін Қазақстан ең алдыңғы елдер қатарында болуын күтеміз. Шымкент өте әдемі, қонақжай, көркем қала. Шымкент қаласы жылдан жылға көркейіп келе жатыр. Құдай қаласа, одан да күшті болып көркейе берсін қаламыз. Шым биік деген мағынаны білдіреді деп ойлаймын. Кент деген қала деген мағынаны білдіреді. Со биік қала деген мағына шығар. Шымкент қаласының туған күнімен құттықтаймын. Шымкентіміз жайна берсін, балаларымыз өсе берсін, болашағымыз мықты болсын. Шымкент қаласының мынау туылған күнімен құттықтаймын. Ертең 19-ында туылған күні, өсіп өркендей берсін қаламыз. Жаңалдегі алдыңғы қатарлы қалалардан болсын. Ең негізгі бүгінгі күні Шым қаламызды шын жүректен туған күнмен құттықтаймыз. Бірінші кезекте біздің Шым қаламыз мыңдаған жылдар тарихы бар көне қала. Көне қала болғанымен бұл мегаполис атанғанымызға небәрі санаулы ғана жыл болды. Дегенмен де көне қала болғанымен жастары көп, берері мол, үлгі болатын көне қала. Біз үшін бұл қаланың орны ерекше. Біз қаламызды жақсы көреміз. Туған күні құтты болсын. Сайыс нәтижесінде брейк-данс шоу бағдарламасы бойынша бірінші орын степ-ап тобына бұйырды, ал екінші орында джангл тобы қанжығасына байлады. Хип-хоп бойынша жүлделі орында рия тобы иеленді. Жеңімпаздарға қаржылай сыйлық пен арнайы дипломдар табысталады.